достар, қалайсыздар? Сіздермен бірге мен Эматока болады. Достар, анама видеома қош келдіңіздер. Егер тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыз. Достар, бүгін бізде отбасымызбен челлендж болады. Бұл челлендж ұнаса, міндетті түрде тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ал мен челленджімді бастайын. Бір отбасым менде не қызық нәрсе жоқ. Не істесем болады енді? Андай бір ойын бар еді ғой, отбасылық ойын. Давай онда соны ойнайық. Так, короче, мен заттарын енді істейін. Мен заттарын жасап болдым. Қазір шақырып келейін. Әкешім, анашым. Ал қызым, не болды? Айта ғой. Короче, біз андай бір отбасылық ойын ойнайықшы. Ол қандай ойын? Кыз шашын түсіндіремін. Әкесім, ойнайсыз ба? Енді қызым келіп тұрасын, жас істей ойын ойнаймыз. Мама, сен ойнайсың ба? Я, мен ойнаймын. Онда жүріңдер, аналар айттың ба? Жоқ, енді оларға айтамын. Жарайды, онда жүріңдер, бірге бәріміз ойнайық. Енді ол ойын өте қызықтырақ па? Иә, өте қызықтырақ қой. Жарайды, онда бара жатқанда көре жатармыз. Жарайды. Балалар, не істеп жатырсыңдар? Анашымен сурет салып отырмын. Не? Қазір. Не болды, анашым? Неге шақырдыңыз? Қазір біз бәріміз бір ойын ойнаймыз. Отбасылық ойын өте қызық болады. Жарайды, онда ойнаймыз. Мен көтерейін, әкел. Балам, сен ойнайсың ба? Я, ойнаймын. Қана түсіндіріп кетейін. Жарайды, онда бәріміз ойнайық. Ойынның шартын сол жақта түсіндіремін. Ойынның шартын түсіндіңіздер ғой, иә? Я, түсіндік. Ал бастайық. Кім көп өте сок ішеді? Әрине, ол Анель болады. Анель қазір. Анель байқа. Міне. Келесі бізде кім көп тренировкамен айналысады? Әрине, ол әділет. Не әділет бола? Ал енді келесі бізде кім сабақты өте жақсы 5-ке оқиды? Әрине, екеуінде. Бірінші мен Анельге шашайын. Екіншісі әділет. Міне. Ал келесі кім гүлдерді жақсы көреді? Әрине, ол Анель. Енді бізде бірінші раунд аяқталды. 5 сұрақтан тұрады. Енді әкең екеуміз. Жарайды. Маған беріңіз. Жарайды. Қазір отырып алайық. Ал бастайық ойынды. Кім тамақты өте жақсы пісіреді? Әрине, анашым. Міне анашым сізге. Кім көп шай ішеді? Міне. Кім көп жұмыс істейді? Кім көп боянғанды ұнатады? Әрине, ол анам. Кім гүлдерді жақсы көреді? Әрине, менің анам қатты жақсы көреді. Бір сұрақ қойып жүрсем болады ма? Я, болады. Кім кофе жақсы көреді? Әрине, әкем. Бір 2 сұрақ қойып жүрейінші. Я, қоя бер. Я, қалағаныңша. Кім көп заманауи? Әрине, әкем және де анам. Кімнің киімдері көп? Әрине, анам және де әкем. Өте керемет, қызық болып жатыр, қызым. Осы ойын ойлап тапқан рахмет. Күшті болып жатыр, өте қызық қой тегі. Я, енді әділет пен жан сезім. Келіңдер, жан сезім, әділет. Кім көп жылауық? Әрине, ол бізде жан сезім. Кім еді? Қайсы көп есеп шығарылады? Әрине, ол әділет.
Кім әдемі, ақылды? Әрине, ол жан сезім. Кім ойлап тапқыр? Әрине, ол әділет. 4 сұраққа кеп қалды. Енді бір сұрақ қойып жіберейік. Иә. Кім сурет алғанды ұнатады? Әрине, жан сезім ұнатады. Ой, бір қуанып та қалдық қой. Қызым, мына ойын өте керемет екен. Қаяқтан көріп қалдың? Әлеуметтік желілерден көріп қалдым. Я, шынымен де керемет, маған қатты ұнады. Иә, маған да өте қатты ұнады. Бірақ су шашқандағы заттар өте қызық болды ғой. Күлік. Жақсы болды ғой, қызым. Кейбірінде осындай ойындар ойнап тұрайықшы, иә ма, қызым? Әрине, анашым, ойнап тұрамыз. Ой, жандарым, сол ойын күшті болды ғой. Жүріңдер, онда сендердің қалағандарыңды әкеп беремін.